Елбасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаровты қабылдады. Қайрат Қожамжаров мемлекеттік қызметтің тиімділігін арттыру жөнінде атқарылған іс-шаралары туралы баяндады. Президент елдегі тұрақтылық пен өсімді қамтамасыз ету үшін мемлекеттік аппарат тиімділігін әрі қарай арттыру керектігін атап өтті. Қайрат Қожамжаров сондай-ақ мемлекеттік қызметтің жаңа моделінің тұжырымдамасына енген реформалардың алғашқы кезеңін жүзеге асыру қорытындылары туралы хабарлады. Кездесу қорытындысында президент ведомство төрағасына бірқатар тапсырмалар жүктеді.